Отыра РТ арнасының тікелей эфирінде халық пен билік бағдарламасы. Қадірменді көрермен, амансыздар ма? Студияда өздеріңізбен бірге мен Жанерке Құмар және бүгінгі қонақпен таныс болыңыздар. Бізде қонақта Шымкент қаласының әділет департаментінің атқарушылық құжаттарды орындау жөніндегі бөлім филиалының басшысы Мейрам Мұхтаров келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қадірменді көрермен, егер студия қонағына қояр сауалыңыз болса, мархабат дейміз. 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз. Сонымен қатар Инстаграмда ресми парақшамызда тікелей шығарылымда отырмыз. Ол жақтан да қарап, сұхбатты көріп, өзіңізге қажетті сұрақтың жауабын алуға мүмкіндігіңіз бар екенін айта кетейін. Сондай-ақ экранда көрсетілген WhatsApp номеріне де хабарлама жазыңыз. Біз сіздің сұрағыңызды міндетті түрде спикерге жолдайтынымызды айта кетейін. Ал біз тағы да өзіңізге қош келдіңіз дей отырып, сұхбатымызды бастайық. Мынау сот орындаушылардың заңына түбегейлі өзгеріс енгізілуі керек болған еді. Бұл заң қашан қабылданды және өзгеріс енгізілді ма? Ол жаңағы тұрғындардың жалпы қоғамның талабына сай болып жатыр ма? Осыны түсіндіруден бастасаңыз. Иә, біріншіден рахмет осы студияға шақырғандарыңызға. Сұрағыңызға рахмет. 2005 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ол кезде 2005 жылы мынау жеке сот орындаушылардың институтын дамыту жөнінде тапсырма беріліп, 2013 жылы осы атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңына түбегейлі өзгертулер енгізілді. 2013 жылы ол жерде, яғни жеке сот орындаушылардың институтын құрып, жеке сот орындаушыларды Қазақстан Республикасында жеке сот орындаушылар санын көбейтіп, жөндегі бірте мемлекет сот орындаушылар қысқару жоспарында 2013 жылы заң қабылданды. Ол, яғни бұл заң батыс елдерінен келді, яғни Франция, Бельгия сияқты дамыған елдерде осы жеке сот орындаушылардың институты дамыған елдер, солардың практикасын алып 2013 жылы заң өзгергеннен кейін бүгінгі таңда осы біздің жаңадан министріміз тағайындалды, Мусин Сергей Қанатович. Ол кісі мынау парламентте соңғы выступлениесіне дейміз ғой жөндегі. Иә. Ол кісі осы атқарушылық іс жүргізу сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңына, яғни сот орындаушылардың заңына түгегейлі басынан жазу жөнінде, себебі 10 жылдан аса уақыттан бері сот орындаушылардың заңына толықтырулар мен өзгертулер енгізіліп отқан. Яғни мынау азаматтық кодекс дейміз, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекс дейміз, солармен бірінеде болу үшін заңға тек өзгерістер енгізіп отырған толықтырулар. Сондықтан да қазір таңда осы биылғы жылға біздің министріміз өзінің выступлениесінде айтты бұл бойынша. Яғни 2013 жылы мемлекет сот орындаушыларының саны, мысалы айтатынбыз, 1200 республика бойынша 1200 мемлекет сот орындаушы болатын болса, қазіргі таңда Шымкент облысының өзінде 142 сот орындаушы, Шымкент қаласының өзінде. Ал мемлекет сот орындаушылар 9. Яғни бұл дегеніміз жеке сот орындаушылардың құзыреті дамып, сот орындаушылардың, мемлекет сот орындаушылары біртіндеп қысқарту саясаты. Жалпы заңға өзгеріс биыл енгізіледі деген жоспар бар. Жаңа қоғамның талабы ескеріледі ғой, иә? Қоғамның талабы, себебі бірінші кезекте бізде біздің министрліктің бірінші бағыттарының бірі ол қоғамға құқықтық насихат түсіндіру жұмыстары бірінші болып табылады. Және олардың адам құқықтары сол сияқты, және қазіргі заманның талабына сай дейміз ғой, былайша айтқан кезде қоғамның пользасына дейік, пайдасына, және сот орындаушыларын құзыретін әрмен қарай дамыту мақсатында заңға түбегейлі өзгерістер енгізілу жоспарда бар биылғы жылға. Биыл жыл соңына дейін енгізіліп болады деп айта аласыз ба? Мен ештеңке деп айта алмаймын бұл жөнінде, себебі ол министрлік. Біз ұсыныс енгіземіз. Ұсыныс бересіздер, иә? Ұсыныс береміз, заңға өзгерістер енгізілу жөнінде ұсыныс береміз. Ары қарай уже әділет министрлігі сол заңды қабылдау, ары қарай сенат мәжіліс сенатын өткізу мәселесін өзі сол күніне қарайды. Түсінікті. Бізде қонаққа келіп отырған көрерменнің кім екенін тағы да сұрап жатқан қонақтың кім екенін сұрап жатқан көрермендеріміз бар. Өздеріңіз үшін қайтадан таныстырып өтейін. Шымкент қаласының әділет департаментінің атқарушы құжаттарды орындау жөніндегі бөлім филиалының басшысы Мейрам Мұхтаров отыр. Егер сұрақтарыңыз болса, әділет органдарына қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз жұмыс істеп тұр. Сіздердің сұрақтарыңызды міндетті түрде қабылдаймыз. Енді айтыңызшы, мынау әділет органдарының сот актілерін орындау саласындағы атқаратын қызметі мен құзыретін кішкене кеңінен тарқатып айтсаңыз.
көбінен халықтың санасына қалыптасып қалғанда әділет органдары тіркеу қызметімен айналысады. Бір қандай да бір өткені жөндегі жылжымайтын мүліктерге қатысты ғана ойларына келеді әділет органдарына қатысты. Ал негізінде басты міндеттердің бірі әділет органдары, әділет департаменті дейміз өзіміз Шымкент қаласы, ол мынау жеке сот орындаушылардың және мемлекеттік сот орындаушылардың уәкілетті орган болып табылады. Яғни уәкілетті орган дегеніміз ол осы заңның сақталуын қадағалайды. Яғни жеке сот орындаушылардың лицензиясын беру және оларды егер тәртіптік жауапкершілігін қарау мәселесі бойынша заң бұзушылыққа жол берген сот орындаушылардың ұсыныс енгізу арқылы жәндегі лицензиясын уақытша тоқтату немесе оны түбегейлі айыру мәселесінде осы әділет органдары жеке сот орындаушылардың как контролирующий орган деп айтамыз, бақылаушы орган ретінде рөл атқарады бұл жерде. Енді әділет жаңағы жеке сот орындаушылары мен мемлекеттік сот орындаушыларының құзыреті мен қызметінде қандай айырмашылық бар? Бұны көбінесе адамдар түсіне бермейтін сияқты. Иә. Жеке сот орындаушылары мен мемлекеттік сот орындаушыларының айырмашылығы заңда жеке және мемлекеттік сот орындаушыларының құзыреті заңы бірдей. Полномочия деп айтайық. Бірдей болып, бірдей. Ол жерде айырмашылығы жеке сот орындаушылар барлық санаттағы атқару өндірістерімен соттың шешімдері бойынша айналыса алады. Кроме егер борышкер мемлекеттік мекеме болып табылса, яғни қандай да бір мемлекеттік мекеме соттың шешімі бойынша борышкер болып өтетін болса, ол мемлекеттік сот орындаушыларға түседі. Және де өндіру суммасы дейміз, мемлекет пайдасына сома өндіру жөніндегі сот шешімдері бойынша 1000 айлық есептік көрсеткіштен жоғары атқару өндірістерімен мемлекет сот орындаушылары айналысады. Және екінші тараптың бірі мемлекет болатын болса, үйден шығару немесе жөніндегі үйге кіргізу, құрылыс санын бұзу сияқты екінші тарап мемлекет болғанша да ол мемлекет сот орындаушылары айналысады. Қалған санаттардың барлығы алимент, сома өндіру жеке сот орындаушыларының құзыретінде. Иә, түсінікті. Енді мынау біздегі қазіргі кездегі мынау орындалып жатқан қызметтік түсіндіріңіз, жаңағы өндіріліп жатқан қаражат қазір жыл басынан бері. Жыл басынан атқару өндірістері саны. Атқару өндірістегі. Атқару өндірістегі. Мен жалпы қазір сомаға қатысты нақты мәлімет жоқ, но бірақ жалпы орындауда сот орындаушыларын мен де статистикалық есептерге сүйенсек, биылғы жылы орындау көрсеткіштерінде айтып өтсеңіз, 285 мың атқару өндірісі болған. Яғни 142 сот орындаушы деп айттым ғой жөнде, 285 мыңға жуық атқару өндірістері орындауында болған сот орындаушылардың. Оның ішінде 40 мыңға жуығы аяқталып, қазіргі таңда 244 мыңға жақын атқару өндірістері орындауында. Оның ішінде алимент өндіру санатындағы атқару өндірістері және мүліктік емес сипаттағы атқару өндірістері жалпы статистикасы солай. Оның ішінде алимент өндіру санатындағы атқару өндірістеріне келетін болсақ, ол жерде қазіргі таңда 1200-ге жуық алимент өндірісі, 12 мыңға жуық, кешірім сұраймын. 12 мыңға жуық алимент өндіру санатындағы атқару өндірістері орындауда бар. Оның ішінде 700-ге жуығы қазір баласы 18-ге толып, кәмелет жасқа немесе өзара жарасып, келісіп, бірге тұрып деген сияқты. Сонда мәселелермен 700-ге жақыны биылғы жылы осы бірінші кварталда, үш айлықта аяқталып, қысқартылды отыр. Қазір таңда нақты қалдықта қалып отқаны 11381 алимент өндіру санатындағы атқару өндірістер қалдықта қалып отыр. Оның ішіндегі енді қалдықта қалып отқан алимент өндірістердің ішінде бізде де айлық жалақысынан ай сайын ұсталып тұрған атқару өндірістері бар. Ол яғни борышкер жұмыспен қамтылған, жұмыс істейді белгілі бір жерде, 5 мыңға жуық атқару өндірісі, сондай 12 мың ішіндегі, ол аймайы борышкердің айлық жалақысынан өндіріп алушыға төленіп отырады. Одан бөлек 200-ге жуық борышкерге қатысты іздеу жарияланған атқару өндірістері бар. Және қазір таңда мәселе бір өзгерістерді айтып кетейін. Сот орындаушылар тек өндіруден бөлек, былайша айтқан кезде, мынау жұмыссыз жүрген борышкерлерді жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркейді. Қазіргі биылғы жылдың өзінде 200-ге жуық борышкер алимент өндіру санатындағы атқару өндірісі бойынша борышкер жұмыспен қамтылып, 300-ге жуығы жұмыссыз ретінде тіркеліп отыр. Одан бөлек сот орындаушылармен, жеке сот орындаушылармен 700-ге жақын ұсыныстар енгізілді, борышкерді жұмыссыз ретінде тіркеу мәселесі бойынша. Бізге сұрақ келіп жатыр екен, сот орындаушысына қатысты. Сот орындаушысы борышкерді алдын ала ескертпей, атқарушылық өндіріс қозғалған тұлғаға қатысты мәжбүрлеп орындау шараларын, яғни мүліктерін тыйым салу амалдарын жүзеге асыра ала ма дейді. Иә, жанерке, бұл жерде мен жалпылама халыққа түсіндіктер ретінде айтып өтсем, қарапайым тілде түсіндіріп өтсем, бұл жерде сот орындаушы жалпы
атқару құжаты, жәндегі анау атқарушы жазба деген сот шешімі, сот бұйрығы сотқа түскеннен күннен бастап ол мәжбүрлі түрде орындауға жатады. Себебі көп бізде әділет органдарына жеке сотқа қатысты көптеген шағымдар келіп түседі. Жеке сотқа мен шотыма арест қойды, есеп шотыма, есеп мүлкіме арест қойып қойды, және шетелге шығуыма арест қойып қойды, және шектеу қойды деген сияқты көптеген арыздар түсіп жатыр қазіргі таңның өзінде. Біз оны түсіндіріп айтамыз. Ол кісілердің көбіне келетін арыздардың көбінің басым көпшілігі мен бұнда айыппұлым бар екенін білген жоқпын дейді. Мен осындай налогым бар екенін неге мен сотқа шотымды ескертпей менің есеп шотыма арест қойды және шектеу қойды, арест қойды деп айтайық, былай түсіндіріп болсын. Ол кезде біз ол кісілерге түсіндіріп айтамыз. Сотқа атқарушылық іс жүргізу және сотқа мәртебесі туралы заңының 27-ші бабына сәйкес сотқа борышкерге ескертпей шотына тыйым салуға құқылы. Неге деген сұрақ? Неге деген сұрақ келеді? Себебі сіз өзіңіз тұлға ретінде, өндіріп алушы ретінде деп айтайықшы, жеке адамнан екінші адамның пайдасын сома өндіру құжатына бірме атқару өндірістері. Бірінші сотқарушы болған ескерту береді. Мен сенің шотыңды бұғаттайын деп жатырмын. Адамның енді барлық адамдар деп айта алмаймын, бірақ көбіне адамдар сол шотына ақшаларды шешіп, мүлкін немесе сондай шараларын жүргізбеу үшін ескертусіз жәндегі қандай да бір хабарламасыз шотына жәндегі есеп шотына бұғаттау шараларын жүргізеді алады біздің заңмен, қолданыстағы заңмен. Одан бөлек жаңағы мына эфирде қолданып айтайын деп отқан едім. Бізде мынау сотқарушыларға мынау айыппұлдар және мынау салық органдарының салған нелер болған налоговая задолженность деп айтамыз ғой. Бізге сотқарушылар түсіп жатқаннан кейін ол 40 күндік былай айтқан кезде ерікті орындау уақыттары бар. Азаматтарында ол құзырлы орган, яғни полиция жәндегі ішкі істер органы деп айтайық, жәндегі салық органдары болсын, борышкерге хабарлама беруге міндетті. Яғни мәжбүрлеп орындауға жолданғанға дейін оларды борышкерді ескерту керек. Ескерту келіп, ескертуден кейін ол төлесе, ол мәжбүрлі түрде орындауы сотқарушыларға орындауға жолданбау қажет. Яғни енді көп жағдайларда бізге келіп атады, біз арест және сотқарушыларға атқару өндірісі түскеннен кейін ол қозғап шотын бұғаттағаннан кейін мен бұл ақшаны төлеп қойғам дейді. Бұл ақшаны бұл деген және сотқарушыны қозғауға дейін төлеп қойғанда айыппұлдар бойынша сондай шағымдар келіп жатады. Сол үшін және анау құзырлы органдар осы бағытта жәндегі халыққа енді ол халық мына келген адам жеке сотқарушыға не себеп услуга дейміз ғой жәндегі қызмет көрсетуін үстіне ақша төлеу керек. Егер ол жәндегі надлежащим образом уведомление не келсе хабарлама келсе ерікті түрге уақыт берілсе деген ғой қысқаша осы иә түсінікті бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен сұрағын тыңдап алайық сәлеметсіз бе сіз тікелей эфирдесіз сәлеметсіздер ма айта беріңіз тыңдап бар еді сот орындаушыларға қатысты мен дәл қазіргі таңда жаңағы должник болып өтіп жатырмын да производство бойынша мен қазір суммамды аяқтап қалдым да төлеп енді маған айтады осы сомаға қатысты толық төлеп болсаң да тағы да ақша төлейсің дейді ол қандай жағдайда төленеді не себепті соны түсіндіріп өтсе түсіндіңіз бе рахмет иә сұрағыңызға иә сұрағыңызға рахмет құрметті көрермен бұл жерде былай түсіндіріп айтайықшы мынау соттың шешімі орындалғаннан кейін толық орындалғаннан кейін сот орындаушы мемлекеттік сот орындаушы атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушы мәртебесі туралы заңының талаптарына сәйкес 10% жеке тұлғалардан заңды тұлғалардан 20% айлық несінде санкция өндіріледі атқарушылық санкция өндіріледі 10% жеке сот орындаушыларға келетін болсақ яғни жеке сот орындаушылары өзі самофинансирование дейміз ғой өзін өзі яғни сол қаржыландырып өздерінің айлығы сол жерде және көмекшісінің айлығы жәндегі анау мекеменің арендасы дейміз ғой жәндегі жалпы шығындарын барлығы осы атқару өндірісі орындалғаннан кейін содан түсетін услугадан олар өзін қамтамасыз етеді яғни көрермендерге түсінікті болу үшін мен кішкене сәл мәлімет ретінде беріп кетейін және мемлекет сотқарушылар бойынша айттым ғой атқару санкциясы ол мемлекетке төленсе 10% өндірілген соммадан жеке тұлғаларға заңды тұлғаларға 20% ал жеке сотқарушыларға қатысты өндірілген сома егер 60 айлық есептік көрсеткіште дейін болатын болса 25% суммадан өндірілген суммадан 25% есеп көбіне бізде адамдар шатасып жатады 25% төледім дейді да біреулер 20% төледім дейді және өндірілген суммадан ол деген сөз 60 айлық есептік көрсеткішке дейінгі атқару өндірістер бойынша сотқарушы 25% алады құқылы 60%-дан
60 айлық есептік көрсеткіштен 300 айлық есептік көрсеткішке дейін 20%. 300 айлық есептік көрсеткіштен 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін 15% солай түсіп кете береді да, бұл жерде барлық жағдайда 25% төлемейді. Жеке сот орындаушыларының несі бойынша. Бастысы біздің көрерменіміз жауабын түсінген болар. Егер де тағы да сұрақ жауапқа қанағаттанбаған болсаңыз, хабарласыңыз. Түсінікті етіп жауап беріп жатыр. Біздің қонағымыз міндетті түрде жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, мынау жеке сот орындаушыларға бірінші жеке сот орындаушы жаңағы адамға бірінші хабарласып айту керек деп айтып жатсыз. Қазіргі кезде мына жеке сот орындаушы ретінде алаяқтықтар көбейіп кетті ғой, хабарласады да өзін жеке сот орындаушы ретінде таныстырып, тезірек жаңағы мүлкіне не қойылғанын, борышты өтеу керек екендігін айтып жатады. Мұндай жағдайда ол адамның шынымен де жеке сот орындаушы ма емес па дегенді қалай, қайда хабарласып білуге болады? Жанарке, өте орынды сұрақ. Себебі менің өзімде де басынан өткен, өзімнің жолдастарымнан деп айтсам болады, маған енді юрист ретінде тәжірибемде бар. Заңгер ретінде менен де сұрайды да, осынсын сот орындаушы деген звондап тұр деп. Енді көбіне бізде енді мынау коллекторский компаниялар дейміз ғой, солар или басқа да азаматтар, мен тікелей айта алмаймын, мен өзімде случайымда болған жағдайда жеке сот орындаушымын, маған осынсындай қарызды төлеңіз, или мен сізге счетыңызды немесе мен сізді соттайын деген сияқты әртүрлі. Ол бірінші, бұл жерде былай, қазір атқарушылық іс жүргізу органдарының автоматтандырылған ақпараттық жүйесі деген жеке сот орындаушылардың жүйесі бар. Ол жерде жүйе, ол интеграция жасалынған. Яғни азаматқа қатысты іс қозғалса, қандай да бір борышкер, айыппұл дейік, қандай да бір іс қозғалса, қозғалған күннен бастап смс хабарлама телефонына түседі. Егер де телефон номері соңғы рет бір біз анау халыққа қызмет көрсету орталықтарында бір қандай да бір мемлекет қызмет алған болатын болса, сол номерді көрсетілген болатын болса, немесе соның атына тіркелген болатын болса, смс хабарлама келеді. Яғни осынсын сізге қатысты жеке сот орындаушыда осындай аты жөнімен осыны сізге қатысты іс қозғалды деп. Одан бөлек мынау эфирді қолданып айтайыншы, мен барлығымызда қазір телефон Google программасы арқылы борышкерлердің бірыңғай тізілімі деген жазса, орысшасы реестр должников дейді. Сол жерде Google-ға жазса, прям adletgov.kz деген сайт шығады. Ол сайтқа кірсе, сол жерде батырма арқылы ин ретінде жасайын дейміз ғой, жеке сәйкестендіру номерін терсе, сол жерде борышкерге қатысты борышкер атқару жеке сот орындаушылар болсын, мемлекет сот орындаушыларда борышкер болып табылатыны, табылмайтыны жөнінде мәлімет алады. Толықтай мәлімет бар ол жерде. Жеке сот орындаушының аты жөні, телефон номері, қай жерде орналасқаны, сол жөнінде қанша сумма қарыз, неге қарыз, сол жөндегі интернет ресурстар арқылы өзін бірінші кезеңде тексеру керек. Жөндегі реестр должников борышкерлердің бірыңғай тізілімі деп Google-ға жазса, немесе сайт adletgov.kz деген сайт арқылы соны өзінің борышкер болып табылатын табылмайтын бірінші өзін көз жеткізіп, одан кейін барып іс әрекеттерге бару керек. Бізге мынау жеке сот орындаушы тағы да бір сұрақ келіп жатыр, соны қойып алайық та, одан кейін мынау алимент тақырыбында өте көп сұрақтар келіп жатыр, оны одан кейін сол сұрақтарға кезек берсек. Мынау жеке сот орындаушылар қызмет ақысы заңмен реттелген ба, әлде олар өздері қоя ала ма? Жоқ, бұл жерде бізде үкімет, бізде уәкілетті орган ұсынысы негізінде үкіметпен қабылданған постановление правительства дейміз, үкімет қаулысында көрсетілген әр не көрсетілген өндірілген сумаға қатысты өзінің сот орындаушы гонорар деп айта берейікші, былай айтқанда сіз нотариалдық қызмет алсаңыз да услугасын төлейсіз ғой, тура сол сияқты жеке сот орындаушы қызмет ақысы төленеді. Ол заңда бекітілген, немен жәндегі үкімет қаулысымен бекітіліп, ол жерде өзінің тариф сияқты, және айтып өттім ғой, 60 айлық есептік көрсеткішке дейінгі өндіру сомаларына 25% өндіріледі. Өндірілген сомадан 60-тан 300 айлық есептік көрсеткішке дейін 20% өндірілген сомадан. Солай-солай бұл сайтта, если қандай да бір сұрақтар болатын болса, услуга частных судебных исполнителей, жеке сот орындаушылардың жәндегі қызмет ақысы деп жазатын болса, ол жерде қадымгідей ақпарат шығады, толық ақпарат шығады. Енді оны бір айлық есептік көрсеткішке есептеп, 3063 теңгеге өзінің услугасы қанша төлеу керек екенін білсе болады, сол жерден үстіне төленетін сомасын. Заңгерлік білімім бар, жеке сот орындаушы бола аламын ба дейді. Қандай жағдайда жеке сот орындаушы бола? Өте орынды сұрақ. Жеке сот орындаушы кім? Жеке сот орындаушы болып кез келген Қазақстан Республикасының азаматы, жоғары білімді және заңгер дейміз ғой, ол жеке сот орындаушының болу үшін қандай да бір тәжірибе, опыт
қажет етпейді. Егер сіз жоғары білім орнын бітіріп, жендегі заңгер мамандығын алсаңыз, сіз бізде айтады, уәкілетті орган, әділет департаменті дейміз ғой, әділет департаменті, әділет министрлігі жеке сотындаушылардың стажировка дейді, тағылымдамадан өту. Тәжірибеден өтіп, сол жерден региональный палата дейміз, сол Шымкент қаласының жеке сотынушылардың палатасынан тәжірибеден өткеннен кейін, сол тәжірибеден өткендігі жөнінде жәндегі құжаттарды алып, ол ЕГОФ арқылы немесе әділет органдар бізге түрлі сайттарда, боже, өзіміздің әділет департамент сайттарында хабарлама береміз жеке сотынушылар лицензиясын алу мәселесіне қатысты. Жеке сотынушы деген сол лицензия алып, сол жеке сотынушылардың членствосына дейміз ғой, жәндегі несіне кірген азамат, кез келген азамат жеке сотынушының қызметін лицензия алып жұмыс жасалады. Және бұл лицензия бессрочный, ол кез келген уақытта определен уақыт жоқ та, бұған шектеу жоқ. Шектеу жоқ, yeah, иә? Және де анау ішкі істер органдарында және прокуратура саласында 5 жылдан артық қызмет атқарған азаматтар ешқандай экзамен дейміз ғой, сынақ тапсырмай ақ алуға құқылы. Одан бөлек жәндегіні сот судьялыққа тапсырылған жәндегіні сот судьялыққа уже академияға тапсырып соның экзамендерін өткен азаматтар, одан бөлек осында сот орындаушылар саласында әділет органдарының атқарушылық құжаттарды қамтамасыз ету осы салада жұмыс жасаған 2 жылға жуық жасаған азамат экзаменсіз ала алады лицензияны. Алимент бағытында келіп жатқан сұрақтарға жауап алайық. Біз өзіңіз келеді деп анонс жариялағанбыз ресми парақшамызды. Сол кезде бірнеше сұрақ келіп түскен екен. 3 балам бар, 7 жылдан бері алимент төлемеді дейді. Жеке сот орындаушысы Шолақ қорған елді мекенінде Ділдәбеков Нұр, осыған байланысты қалай арыздансам болады? Сот орындаушының айтысы жұмыссыз деумен шектеледі дейді. Түсінікті сұрақ. Енді бұл біз Шымкент қаласы болғандықтан, енді бұл Созақ ауданының жеке сот орындаушы ол Түркістан облысының әділет департаментіне және Түркістан облысының жеке сот орындаушылар палатасы дейміз ғой. Соларға қатысты уәкілетті орган осы мекеме болғандықтан Түркістан облысының әділет департаментіне немесе жәндегі Түркістан облысы жеке сот орындаушыларына, жеке сот орындаушы дегенмен бұл жерде да жәнерке жеке сот орындаушылардың басшысы бар және оның басшы орынбасарлары бар. Әділет департаменті отыра ма ол? Әділет департаменті жоқ, өздерінің жеке сот орындаушылар палатасында отырады. Одан бөлек бұл жерде әділет департаменті арыз шағымдарын қарау мәселесі бойынша әділет қадағалаушы орган ретінде әділет департаменті, екеуінде былайша қарапсаңыз функциясы ұқсас та бір бірінде. Екі жағы әділет департаментіне жасау немесе және тікелей басшыларына шағымданса болады, толықтай құқылы. Тағы да сұрақ кепті, сәлеметсіз бе? 2021 жылы 10600 теңге алимент төлеп жүрген, 2022 жылы өзгеріссіз қалама дейді бұл сома. Ең төменгі жалақы 42500-ден 10600 төлейтін, енді төменгі жалақы 60000 болды ғой, өзгерістене ма дейді. Енді бұл жерде негізінде өте орынды сұрақ. Біз осыған дейін мен әріптестерімді, әртүрлі депутаттар келді ғой бізге, енді сол кезде бір сұрақ қойдық та. Алимент өндіріс санатындағы атқару өндірістері бойынша егер борышкер жұмыссыз болған жағдайда оны орташа айлық есептік көрсеткішімен есептейді. Орташа айлық есептік. Қазіргі таңда біздің орташа айлық есептік көрсеткіш статистикаға сәйкес 275 мың теңгеге тура келіп тұр. Бір азаматтар сұрақ қойды. Мәселен дейді, мен осындай ауданда тұрамын дейді. Бізде ондай айлық жоқ дейді. 275 мың теңге айлық жоқ дейді. Мен қалай төлеймін? Бұл жерде мен өзім 100 мың теңгеге қазір күнім көріп отырмын дейді да. Сол сұрақтар бізге енді бұл қазір алдағы қолданыста заңда өзгерістер енгізілетін шығар. Өйткені ол әр ауданның, әр облыстың өзінің тұрмыс жағдайына байланысты менің ойымша солай өзгерістер енгізіп, солай есептеу керек та алимент берешегін. Қазір орташа айлық жалақы деген әр өңірдің табыс жағдайына байланысты. Ол сондай өзгеріс енгізеді деген үміттемін енді. Бірақ жалпы Қазақстанға орташа айлық жалақы деген кейбір борышкерлерге десетін ол ауыр болады. 275 мың енді шынымен бұл бір жерлерде жоғары болып есептелетін шығар. Атқарушылық санкция қай жағдайда және қандай заңға сәйкес өндіріледі? Сұрап жатыр. Атқарушылық санкция, атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушы мәртебесі туралы заңының
124 мет, 125 мет, қазір цифрадан шатастырмын, кешірім сұраймын. 10% айтым, жеке тұлғалардан өндіріледі, және 20% заңды тұлғалардан өндіріледі атқарушылық санкция. Өндірілгеннен кейін мемлекеттің пайдасына ол қосымша төленетін. Тағы да сұрақ кеп жатыр екен, сот орындаушысы атқару амалдарын қолдануда екінші деңгейлі банк мекемелеріндегі есепшоттарға тыйым салу барысында борышкердің жалақы алатын есепшотында тыйым салып жатады. Бұл әрекет қаншалықты заңды? Бізде көбіне азаматтар келіп жатады, біздің есепшотыма бұғаттап қойды, сот орындаушы арест қойды деп бір нәрсені түсіндіргім келеді. Ол үшін де бізде атқару өндірісі орындауға түскеннен кейін бізде қандай да бір мүмкіндік жоқ. Ол азаматтың айлық алып жатқан шотыма бұл немесе бір табысыма бөлек. Оны бізге оны анықтауға мүмкіншілік жоқ та, сол себепті сот орындаушы барлық екінші деңгейлі банктердің есепшоттарына бұғаттау шараларын жүргізеді. Ондан кейін борышкер өзінің дәлелдемелерін ұсынады. Яғни мен осындай жерде жұмыс жасаймын, менің айлығым кескілігімде бір екінші деңгейлі банкте осындай жерде осындай шотқа түседі ай сайын. Заң бойынша сот орындаушы мәртебесі туралы заң 95-ші бабына сәйкес 50%-дан артық ұстай алмаймыз. Яғни 50% 100 мың теңге айлығы болатын болса, 50 мың теңге біз соттың шешімін орындау бойынша 50 мың теңге ұстаймыз да, 50 мың теңгесі азаматтың өзіне тұрмыс тіршілігіне қалу керек. Сол себепті бізге қуаттау құжаттарын алып келсе, менің айлық жалақы шотым деп сот орындаушы шешіп береді. Түсінікті. Енді айтыңызшы, мынау жеке сот орындаушылардың бір іс-әрекеттеріне қатысты қандай да бір шағым болса сол адамның тарапынан, бұны қайда, қалай жолдауға болады? Бұған дейін де айтып өттім ғой, бізде әділет органдар, әділет департаменті, құзыретті орган және жеке сот орындаушылардың өңірлік палатасы дедік, Тәуке хана 93А деп айтамыз, біздің әділет департаментінің адресі 96. Бізде күнделікті мынау ашық алаң дейді. Яғни бізде күнделікті департамент басшысымен, департамент басшысының орынбасарларымен әділет департаментіне келген азаматтардың жеке сот орындаушыларына қатысты болсын, басқа да бағыттарда болсын, күнделікті қабылдау жүргізіледі. Барынша солардың мәселесін шешіп беруге заң аясында, заң тұрғысында. Дәл солай жеке сот орындаушы әрекетіне қатысты заңсыз әрекеттерге қатысты Тәуке хан даңғылы 93А-да жеке сот орындаушылардың палатасы басшысы отырады, Әбдібай Мадияр Мұхтарұлы, және ол кісілер орынбасарлары отырады. Соларға да және әдеп жөнінде өкілі кейін сот орындаушылар менімен дұрыс сөйлеспеді, дөрек сөйлесті деген жөнінде әдеп жөнінде уәкілі бар. Ол жерде сол кісілерге шағымдануға құқылы. Барлық ақпараттар ресми парақшалары бар, әділет департаментінің ресми парақшасы бар, жеке сот орындаушылар өңірлік палатасында ресми парақшалары бар. Сол жерлерге жазса болады, немесе қағаз тасымалдағышында, немесе қазір айтамыз ғой, ЕГОВ порталы арқылы үйінде отырып, ЭЦП ключ арқылы шағымдануға толықтай құқықтары бар. Сот орындаушы тұлғаның жаңағы жұмыс орнына байланысты жалақысының 50% ұстап отырады, бұл қаншалықты заңды? Бұл енді бізде атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушы мәртебесі туралы 93-ші бап дедім ғой, және біздің заңда көрсетілген 50% сот орындаушы құқылы соттың шешім талабын орындау, сот қаулысының талабын орындау мақсатында борышкердің аймай алатын айлығының 50% ұстап отыруға. Егер де ол алимент өндіріс санатындағы енді дейміз ғой, енді бұл жерде сол атқару өндірістері бойынша қандай да бір талап арыз беріліп ай сайын айлығынан ұсталып тұрған болатын болса, ол шегеріледі. Яғни борышкерде 50% қалу керек. Қалған сома уже егер алименті одан бөлек қарыздар болатын болса, 50% бөлінеді ол жерде. Өзінің реттік несі бар. Бірінші маңызды және алимент өндіріс санатына жатқан дұрысы. Одан кейін госдоход, одан кейін адам мемлекет пайдасына дейміз, сол сияқты. Ол толықтай сот орындаушының құқылы 50%-дан өндірілуге. Енді сот орындаушының көмегіне жүгінбей ақ жаңағы атқарушы құжаттарды онлайн рәсімдеуге мүмкіндік бар ма? Иә, өте орынды сұрақ. Жанерке, қазіргі таңда әділет министрлігі дейміз ғой, әділет министрлігі атқарушылық іс жүргізу органдарының автоматтандырылған ақпараттық жүйесі айсойып деп біз қысқа айтамыз жеке сот орындаушылардың. Осы айсой бағдарламасы қазір
Каспи, ну Каспи деп айтылуга дұрыс па дұрыс емес екен білмеймін, бірақ қандай да бір банктерде жендегі онлайн оплата жасауға болады. Сіз сотындаушыны іздеп, оған звондап, оған хабарласып барудың қажеті жоқ қазір таңда. Сізге егер есепшотыңыз бұғатталды ма? Мәселен, егер немесе сіз шетелге шығып баратсыз, сізге шетелге шығуға уақытша шектеу қойған. Сол жағдайларда мынау мен өзім Каспи приложениесі арқылы қолданамын. Госуслуга деп айтылады. Аслында өзі қазір бізде ролик бар еді осы бойынша. Түсінілген, иә, осы роликті сол жерде толығырақ түсіндірілген. Иә, құрметті, біз режиссерімізден өтінейік, осы жерде көрсетіп берсе роликті. Дауыс естілді мен. Я осы жерден видеоны тоқтатсақ, түсінікті болған шығар көрермендерімізге, иә. Бұл жерде дауысы бар ғой. Жаңағы бізге мына алимент бойынша да тағы да сұрақтар келіп жатыр екен көбінесе. Қадірменді көрермен, тағы да қосарыңыз бар ма жаңағы? Иә, осы онлайн. Онлайнды мен иә, онлайн осыны қазір халық қолданса деген ниеттеміз де, қазір өткені өте ыңғайлы халыққа. Себебі жеке сотындаушыны іздеп барудың қажеті жоқ. Егер сіз ұшайын деп жатырсыз басқа елге де, сіздің бұғатталғандығы жөнінде анықтап отырсыз, шетелге шығатын жөнінде сотындаушы арест қойған. Сотындаушыны іздемей-ақ, ол автоматты түрде ол жерде өзінің сотындаушының услугасы дейміз, және қызмет ақысы және негізгі сумма қарыз суммасы бірден есептеніп тұрады. Және бұны төлеген кезде барлық бұғаттау шаралары бір мезгілде шешіледі. Яғни сіз үйде отырып та төлей беруге сотыны жүздеудің қажеті жоқ та. Егер енді уақытысын білмеймін енді әртүрлі, но бірақ 1-2 сағаттың ішінде менің өзім практикамда төлеген кезінде 1-2 сағаттың ішінде барлық бұғаттау шараларының бәрі шешіліп іс қысқарылды. Уже бұл автоматтандырылған уже ыңғайлы халыққа. Мынау алиментке тағы да сұрақтар келіп жатыр екен, жалпы айтыңызшы, кішкене сұрақтарға тоқталмас бұрын осы алимент өндіру бойынша атқарушы жаңағы біздің көрсеткіштер қазіргі таңда қандай? Бізде алимент өндірісі бойынша атқару өндірістер бойынша және айтып өттім ғой, 12 мыңға жуық атқару өндірісі бар қазір таңда Шымкент қаласында. Оның ішінде 700-ге жуығы өзара өндіріп алушы мен борышкерлер келісіп, және қалай айтсам болады, бала 18-ге толып немесе алименттен бас тарту сияқты санат не бойынша 700-ге жуық атқару өндірістер аяқталды. Қазіргі 11 мыңға жуық атқару өндірістер бар. Бұған дейін айтып өттім, қазір таңда қазір жеке сотындаушыларда егер жұмыспен қамту мәселесін айтып өттім бір жерде, қазір қолданыста 200-ге жақын жеке борышкерлерді және қарыз бар борышкерлерді жұмыспен қамтылып отыр. Яғни сот орындаушылардың ұсынысы негізінде жеке бұдан бөлек ол, яғни борышкер, алимент төлейтін борышкер жұмыссыз, қандай да бір төлеуге мүмкіншілік жоқ, сондай жағдайда сот орындаушы жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркелу жөнінде борышкерге ескертеді. Барып тіркелу жөнінде, егер борышкер жұмыссыз ретінде тіркеліп берілген жұмыстан бас тартса, ол яғни сот шешімін жалтарып жүр орындалуға. Берілген жұмысты орындамай жұмыс жасамады және ол алимент төлеуден жалтарып жүр деген есептелінеді уже. Ол бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 139-шы бабына 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы. Қазіргі таңда 5 іс осындай борышкерлерге қатысты қылмыстық істер қозғалып, ішкі істер органдарымен қазір если шатаспасам 669, яғни сот орындаушының атқару құжатын талабын орындау бойынша әкімшілік жауапкершілікке тарту мәселелері бойынша да 600-ге жуық борышкерлер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жаңа айтып отырсыз ғой, енді борышкер егер табылған жұмыстан бас тартса жалтарады деп, шынымен де ол жұмыссыз болса оның алименті қалай есептеледі? Жұмыс табылмаған жағдайда.
Енді жұмыс табылмаған, ұсынған жұмысты жасау керек та. Өткен, иә, борышкер. Енді жұмыс ұсынылмай, ол кісіге әлі жұмыссыз ретінде тұрса. Жұмыссыз ретінде болса, орташа айлық есептік көрсеткішін жайында айттың ғой, 275 мың теңгеден есептелінеді ол. Түсінікті. Сот актісінің талаптары борышкер орындаудан жалтарған жағдайда Қазақстан Республикасының заңнамасында жауапкершіліктер көзделген бе дейді. Бұл сұраққа қатысты да бізде бейнер ролик бар, иә? Егер біз режиссерімізден өтінсек, экранға қойса, қосымша түсіндірмелеріңіз болса, мүмкін айтарсыз. Қадірменді көрермен, бізге берілген уақытта мәресіне жетіп қалған екен. Жаңағы сот актісінің талаптары борышкер бойынша дайын болмай жатқан сияқты, өзіңіз қысқаша жауап беріп өтсеңіз. Иә, қазір мына атқару өндірісі, атқару құжатымыз ғой, сот беру болсын, атқару парағы болсын, сот орнышуға түскеннен бастап, сот орнышу оны қозғайды, атқару өндірісін. Қозғалғаннан кейін борышкерге мен жөнде түсіндіріп айттым, SMS хабарлама. Борышкерге қатысты SMS хабарлама. Одан кейін сот орнышу жөндегі шоттарын бұғаттау, көлік жүргізуші куәлігі дейміз ғой. Жүргізуші куәлігін уақытша тоқтату мәселесі, шетелге шығуға бұғаттау шаралары, жылжитын және жылжымайтын мүліктеріне шектеу қою шараларын сот орындаушы жүргізеді. Ол яғни былай түсіндіріп айтайыншы, бұл жерде енді жалпы жанерке соттың шешімі Қазақстан Республикасының атынан шығады. Ол Қазақстан Республикасының аумағында орындалуға міндетті. Яғни ол атқару парақтарының өзінде, бізде соттан келген сот нелерінде, атқару парақтарының өзінде Конституцияның 76-шы бабы, және де Азаматтық процессуалды кодексінің 27-ші бабы болу керек, сол жерде көрсетілген. Яғни Қазақстан Республикасының атынан шыққан сот шешімі ол міндетті түрде орындалуға жатады. Және ол барлық жағдайда мемлекет жеке тұлға, заңды тұлға, мемлекеттік мекеме, мемлекеттік емес, мемлекетте барлық олар орындалуға және оған ықпал жасауға міндеттілігі көрсетілген да бұл жерде. Және де бұл жерде көбіне айтады, сот орындаушылар енді өндірілмей жатыр, барлық шараларды. Енді сот орындаушылар заңда көрсетілген шараларды қолданады, қабылдайды. Ал біздің заңда атқарушылық іс жүргізуде сот орындаушы мәртебесі туралы заңында, сот орындаушылар заңында негізінде борышкерді міндеттейді көбіне. Яғни борышкер сот орындаушыға міндетті келуге, келіп хабарлама беруге, қай жерде тұрып жатқандығы жөнінде, айына бір рет жұмыс жасап жатқан жерін, жұмыстан шығып кеткен жағдайда жұмысқа шықтым, мекенжайымды ауыстырдым, қазір осындай телефондамын. Көбіне біздің заңда борышкерді міндеттейді. Ал сот орындаушы заңда көрсетілген шараларды қабылдайды. Және бұғаттау шаралары деп отырмыз ғой. Сол бойынша шараларды қабылдап, заңда көрсетілген нормаларды бойынша сол неде жұмыс жасайды. Түсінікті. Бізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен, енді сөз соңында айтарыңыз болса, мархабат дейміз. Мына студияға шақырғандарыңызға рахмет. Бізде мынау әділет департаментінің басты бағыттарының бірі, қазір біз әділет министрлігінде біз айына апта сайын мынау қаланың сырт жақтарындағы елді мекендерге барып, халыққа заңгерлік көмек ретінде және халыққа түсіндірме, құқықтарын түсіндіру мәселесі бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Өйткені біздің қоғам білу керек өзінің құқығын. Сол мәселеде қазір таңда біздің әділет департаментімен біргелесіп, және адвокаттар дейміз ғой, адвокаттар, депутаттар барлығын біргелесіп, осы жөндегі заңгерлік көмек құқық насихат жұмыстарын жүргізу бойынша осындай мектептерде, түрлі жөндегі бір елді мекендердің тұрғылықты адамдарын жинап, сол жерде ұйымдастырып, заңдарын түсіндірме жұмыстарын, сауат ашу дейміз ғой, былайша айтқанда. Құқықтарын білу керек. Өз құқығын біліп жүру үшін. Қазір әділет органдарының бірінші басты бағыттарының бірі сол. Бұл жақсы жүзеге асып жатыр ма? Иә, қазіргі таңда көптеген сұрақтар келеді. Білген жоқпын. Сіз өзіңіз білесіз, Қазақстан Республикасы заңдарында егер сіз заң білместік, ол сіздің жауапкершіліктің жауапкершілікті сезінбеуге. Сезінбеуге, иә. Сол үшін халық мейлінше сұрақ қойып, және мен өзім эфирде айттым, өзім сонда ниетпен келдім. Сұрақ қойса бір көмегім тисе, халыққа бір заң, бір көмек көрсетсем, бір заңмен түсіндірме бере алсам деген ниетпен. Біздің есігіміз ашық, әділет департаменті адалдық алаңы деген ашылған. 1916 деп атырмыз ғой, адалдық алаңына әділет департаменті қатысы кез келген сұрақтарды қойып, бізге келуге болады. Есігіміз ашық. Біздің әділет департамент басшысы Махамбет Нұржан Әлиханович және
baş orun basarlarda kündelikte özleri kabul etti. Özleri tüsüp kabul etti. O zaman biz deyende hazır tanıda baytın, Kudayga şükür de baytın. Ol bağıtta jümsta jürgüzü jatır. Jeli jümsta atkarıl jatır desu bay. Rahmet sizge kelgeninizge. Jümstarınızdan tek kana sätlik tilemiz. Köp degen jaŋağı suraqtarga jawap alıp jatır. Körermendermiz alğıs bildirip jatır. Tağı da tek kana studiyaga konaq bolup kele beriñizder. Halkın öz quğuğun bilu boyunşa sawatın arttıruğa kömek körsete bergesizder deymiz. Qadırmendi körermen, bizdiñ studiyada konaqta bolğan, tağı da qaytalap öteyin özderiñizge Şımkent qalası Әділет департаментінің атқарушылық құжаттарды орындау жөніндегі бөлім филиалының басшысы Мейрам Мұхтаров болды. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.